Ал Көкшетаудағы мұз қалашығының басты ерекшелігі танымал әнші Димаш Құдайбергеновтың мүсіні. Жергілікті мүсінші Манарбек Бұрмағановтың мұздан қашаған Димаштың бейнесі көкшеліктердің көзайымына айналды. Көпшілік осы жерде суретке түскенді жөн көреді. Өнер туындысы Димаш Құдайбергенов аққулардың адалдығы деп аталады. Биылғы жылы біздің Көкшетау қаласының мүсіншілері осындай бір барлық елімізге тарту жасады. Мынау біздің бүкіл әлемге танылып жатқан жас әншіміз Димаштың мүсіні қойылды. Бұл енді бір ерекше тарту деп ойлаймын. Оның үстіне жаңа интернеттен оқыдым, Димашты жыл адамы деп жатыр. Мүсін әдемі ойластырылған, әдемі құрастырылған. Меніңше бұл әдемі сыйлық. Бәріңізді мерекемен құттықтаймын, жаңа жыл бәрімізге жақсылыға келсін.